Қазақстанда діни экстремизм мен терроризм қаупы еселмей отыр. Соңғы 3,5 жылдың өзінде ланкестік оқиғалардан 21 адам қаза тапқан, және оның дені полицейлер. Ал қазірдің өзінде Сирия мен Иракта бейгіне жандарды өлтіруге қатысып, ланкестік ұйымдардың қатарында жүрген жастардың саны кемінде 100-ден асады. Бүгін мұндай қорқынышты мәліметтер басқа емес, парламент қабырғасында ашық айтылды. Қазақстанның қауіпсіздігіне төну мүмкін шынайы қатердің алдын алу үшін бас прокуратура тиісті заңға түзету енгізу ұсынды. Прокуратураның дерегінше 2013 жылы 65-2014 жылы 52 ланкестік оқиға тіркелген, бірақ ашылған қылмыс некен саяқ. Жақып Асанды Мырза мұны қолданыстағы заңның шикілігінен көріп отыр. Қолданыстағы заң бойынша ұйымды экстремистік немесе террористік деп тану процедурасы тым ұзақ уақыт талап етеді. Атап айтсақ, прокурор ең алдымен сотқа арыз жіберуге тиіс. Сот оны бір ай көлемінде қарайды. Сондай-ақ бас прокурордың орынбасары қазір басты назарды ең алдымен теріс ағымның жетегінде кетіп, шетелде қару асынып жүрген қазақ жастарына бұру керек деді. Айтуынша бүгінде Сирия мен Иракта бейгүнә жандарды өлтіруге қатысып жүрген жастардың болашақта елімізге қайтып оралуы жаңа қиындықтар туғызып, лаңкестік шабуылдардың артуына себеп болуы әбден мүмкін. Сондықтан олардың ел аумағына кіруіне қатаң түрде тыйым салу керектігін ескертті. Алайда мұндай әрекет керісінше ішкі терроризмнің бас көтеруіне әкеледі деген Қазақстан мұсылмандар одағының төрағасы Мұрат Телебековтің айтуынша, арбауға түсіп жатқан жастардың 80% жұмыссыз. Сондықтан ауыл жастарын жұмыспен қамтып, баспана мәселесін шешпейінше терроризм қаупі сейілмек емес. Туғызатын ең бір себептерін әлеуметтік және экономикалық саласында іздеу керек. Вот. Өткен көшеге қарасақ, мыңдаған жастарымыз үйсіз, жұмыссыз қаңғып жүр. Ал өткен кезеңдермен салыстырғанда терроризмге қарсы күресті барынша күшейтік деген прокурор осы уақытқа дейін жастарды жаппай Сирия мен Ауғанстанның террористік тобына кіріп, содыр болуға үндеп келген ұйым мүшесін ұстау операциясы сәтті аяқталғанын айтып сүйіншіледі. Содыр, яғни боевик болуға шақырған. Бұл қылмыс үшін ол 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Сондай-ақ прокурорлардың сұранымы бойынша 1000-нан астам интернет басылым материалы экстремистік деп танылып таратылуына тыйым салынған. 2004 жылдан бастап 15 ұйым террористік, 6 ұйым экстремистік деп танылып, республикада олардың қызметі тоқтатылыпты. Мақсат Толықбай, Ринат Абулқайыров, Шыңғыс Сүлейменов, Информбюро.